Аманат партиясы Шымкент қалалық филиалының кезектен тыс 46-шы конференциясы өтті. Жиында күн тәртібіне сәйкес Аманат партиясының Шымкент қаласы бойынша 2023-2027 жылдарға арналған сайлауалды бағдарламасының жобасы бекітілді. Партиялық тізім және бір мандаттық сайлау округтері бойынша сайланатын Шымкент қаласы мәслихатының депутаттығына кандидаттардың тізімі тапсырылды. Кезектен тыс өткен конференцияға партия филиалы саяси кеңесінің мүшелері, партия ардагерлері, бастауыш партия ұйымының төрағалары, жастар рухы, жастар қанатының мүшелері қатысты. Партияның 2023-2027 жылдарға арналған сайлауалды бағдарламасы қала тұрғындарының ұсыныс тілектері мен қоғамдық қабылдауға түскен 10 мыңға жуық өтінішті зерделеу нәтижесінде дайындалған. Сараптамалық талдаулар кезінде шаһардағы 10 топ өзекті мәселе анықталып отыр. Өңірдегі айлық жалақының төмендігі, тұрғындардың жұмыссыздығы, азаматтардың тұрғын үй мәселесі, инженерлік желілердің тозықтығы, инфрақұрылымның толық қамтамасыз етілуі, оқушы орындардың тапшылығы, экологиялық мәселелер, емханалардың жетіспеушілігі, жастардың жұмыссыздығы, сыбайлас жемқорлық, отбасындағы зорлық-зомбылық және жастардың арасындағы мәселелер күннің қарарында екені анықталды. Осыған орай, Аманат партиясының қалалық сайлауалды бағдарламасын жоғарыда көрсетілген өзекті мәселелерді назарға ала отырып, алдағы 5 жылда оң шешімін табатын тиімді топ 5 бағыттық басымдық бойынша ұсынып отырмыз. Атап айтқанда, табысты арттыру, өмірдің сапасын дамыту, өмір сүру жағдайын көтеру, экологиялық жағдайды жақсарту, партиялық жобаларды әрмен қарай іске асыру. Конференцияның күн тәртібіне сәйкес партиялық тізімі және бір мандаттық сайлау округтері бойынша сайланатын Шымкент қаласы мәслихатының депутаттығына кандидаттардың тізімі таныстырылды. Сонымен қатар Астана қаласында өтетін Аманат партиясы кезектен тыс 25-ші съезіне аттанатын делегаттардың тізімі де айтылды. Шымкент қаласынан 50 делегат Астана қаласына аттанатын болады. Делегаттардың ішінде бастауыш партия ұйымдарының басшылары бар. Саяси партиямыздың Өзіміздің партиямыздың ардагерлері бар, жастар бар, басқа да түрлі салалардың барлығында азаматтары, өкілдері қатысып отыр. Біздің съезге баратын азаматтардың барлығы осы бүгінгі таңға дейін партиямыздың дамуына үлес қосып жүрген азаматтар. Айта кетейік, бүгінгі таңда Шымкент қаласында Аманат партиясының 30 мыңға жуық мүшесі бар. Нұрлан Пайызов, Талғат Елеубеков, Нұрбек Берікбай, жаңалықтар.